Ал Алматы облысында Айбалта 2015 оқу жаттығу жүріп жатыр. Сарбаздарға ланкестер әрекетіне тосқауыл қою міндеті жүктілген. Әскеріміздің әзірлігі қандай? Толығырақ оқу жаттығудың ортасында жүрген тілшіміз Асқарбек Қазанғап тарқатады. Айбалта 2015 оқу жаттығуы ел әскерінің келгілген жағдайға дайындығын тексеретін шара. Кеше басталған жаттығу барысында жауынгерлер дабыл белгісінен кейін қолдарына қару алып, жедел оқу алаңына аттанды. Жоғары бас қолбасшымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың арқасында бізге берілген, қамтамасыз етілген техникалар мен қару-жарақ өте соңғы үлгідегі. Мен өз отыма сенемін, және де қолбасшымыз бен жоғары қолбасшымыздың сенімін ақтаудамыз. Қапшағай қаласынан 40 шақырым қашықтықтағы жағалау полигонында таңсәрден бері сапырласқан сарбаздар, интерескен техникалар. Айбалта 2015 жаттығуына елдің негізгі күштік құрылымы жиылған. 4000 әскер мен 2000-ға жуық техника осында. Әскеріміздің әзірлігін өз көзімен көруге қорғаныс министрі Иманғали Тасмағамбетов те арнайы келді. Жоспар бойынша сарбаздар өзеннің арғы бетіне өтіп, қауіп төндірген қарулы топтың әрекетіне тосқауыл қоюы тиіс. Бұйрық алған батальон су бетіне бірден көпір орнатуға кірісті. Қарсы беттегі қарсыласқа өту үшін ұзындығы 227 метрлік мынадай понтонды көпір бар болғаны 10 минутта құрылды. 60 тонналық техниканы көтеруге қауқарлы көпір үстінен 100-ге жуық техника жүйткі өтіп, іле өзеннің арғы бетіндегі жаудың келесі шоғырын жайратуға аттанды. Өткізу барысында ешқандай не болған жоқ, кемшіліктер болған жоқ, барлық тапсырмалар орындалды. Бұл оқу жаттығу бұрынғылардан өзгерек, өйткені осы жолы ойын түрінде өтуде. Екі полкты 1000-ға жуық сарбазы террорист кейпіне еніп, қыраттарға жасырынған. Орындал сәтте орынбау үшін біздің ұландар барынша сақ қимылдауда. Айбалта 6 кезеңнен тұрады. Екінші кезеңде үлкен мына шығыс еліміздің шығысынан, оңтүстігінен, батысынан және орталық Қазақстаннан осы районға қарай комбинированный марш дейді. Бір бөлімдер әуе транспортымен келсе, екінші бөлімдер теміржол транспортымен келеді, үшінші бөлімдеріміз өз жолдарымен келіп, осы екінші этапымыз сол болады. Айбалта 2015 оқу жаттығуы бір мезетте Алматы облысының Көктал, Панфилов, Қорғас аудандарында өтуде. Құрлық әскері, шекарашылар мен авиацияның арландары да ортақ мүддеге жұмылдырылған. Шара 18 қыркүйекке дейін жалғасады. Асқарбек Қазанғап, Серік Қоңырбаев, 24 кезет, Алматы.